Әншілердің бейне баяндарына түсіп жалыққан вайнерлер басқа әдіске көшті. Енді блогерлер қосымша актер болмай, өздері ән шырқамақ. Әннің атын осы уақытқа дейін айтпаған болатынбыз, құпия болған, енді қазір айтамыз. Хайуан. Уайымдамаңыздар, атауы басқаша болғанымен өзі қазақша. Арасында орысша сөздер де жоқ емес. Ал тректор жігіттердің өзі шығарған. Авторы екеуміз. Және де Мона деген досымыз бар, Манарбек, Мона Сонгс. Рахмет. Текстін үшеуміз отырып бірге жазған болатынбыз. Ұмытып арамыз, бейнебаянның бюджеті де аз емес. Бейнеклиптің алғашқы түсірілімінің өзіне 40 миллион теңге кеткен. Иә, ең қымбат клип деп айттық. Енді қаншалықты қымбат екенін клип шыққаннан кейін білетін боласыздар. Бірақ, осы күнге дейін бір 100 мың доллардай кетті. Иә, примерно сондай. Иә. Әлі бірақ әлі де кетуде, кетіп бара жатыр ақша деген сол үшін. Бұлай жалғаса берсе, бюджет 100 миллионға бірақ жетер. Айтпақшы, неге көп қаражат кетті деп ойлап отырған боларсыздар, себебі туынды Ресей қалаларында таспалануда. Клип Ресей мемлекетінде, Москва қаласында, бірінші бас жағын Сочи қаласында түсірдік, қазір Москвада түсіріп жатырмыз. Бастама жаман емес, жаңа ән Баха Пупердің алғашқы туындысы болмаса да, інінің бірінші тірегі. Иә, осы уақыттан ән айтпағам, ән жағына өзім сынап көрмегем, енді барынша сынаймыз, сіздер де сынайсыздар деген үміттеймін. Бір сегіз қырлы, бір сырлы болып қалсын. Жігіттер мақалға да жоқ емеспіз деп тұр, жарайсыңдар. Айтпақшы, бейнебаянның Сочидегі түсірілімі аяқталды. Біздің клип әлі де жалғасуда. Енді біз ең қымбат клип және ең қысқа мерзімде түсірілген клип ретінде танылғымыз келіп отыр. Рекордтың бар. Рекордты бұзғымыз келіп тұр. Иә, отандық әншілер 4 миллионға бейнеклип таспаласа, блогерлер олардан 10 есе асып түспек. Дегенмен бұл сандар әлі өзгермек. Клипті жаңа жылға дайындап жатырмыз. Егер де үлгерсек, жаңа жылға шығарамыз. Иә, үлгермесек жаңа жылдан кейін. Жаңа жылда жаңа бастамамен. Иә. Ән жастардың бағытында болмақ, көп ұзамай бейнебаянмен бірге жарық көреді. Ал Ресейде жүріп рекорд жаңартқысы келген жастарға Той Думан арнасының атынан ақ жол тілейміз.